Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УДС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Құрметті көрермен, армысыз, эфирде күнделік бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі Эльнура Мектебаева. Рика телеарнасы сіздерге қаламыздағы мәдени шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Әлемде ең көп таралған аурулардың бірі варикоз ауруы. Егер сізді де бұл дерт мазалайтын болса, Сенім клиникасында аяқтағы қан тамырларын ультрадыбыстық тексеруден өткізіп, қаламыздағы қан тамырлар бойынша ең тәжірибелі хирург Өтеулин Нұрболат Есенғалиұлына жазылсаңыз болады. Толық ақпаратты 53 00 53 номеріне хабарласып біле аласыз. 1991 жылдары 52 адамнан тұратын хор ұжымын ұйымдастыру үшін талай адамның еңбегі сіңді. Сол кездегі облыстық мәдениет басқармасының бастығы Қази Жасекеновтың бастамасымен ұлттық музыка өнерін дәріптейтін, қазақтың әндерін орындайтын қазақ камералық хорын құру қолға алынады. Сол кезде музыкалық училищенің директорлығын Алматыдан Бақытжан Байқадамов атындағы хор хормейстері, консерваторияда хор дирижерлігі бөлімінің меңгерушісі болып қызмет істейтін Ақтөбе облысының тумасы Тұрым Алагөзовті шақырады. Сол сәттен бастап Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармонияның камералық хоры өз тарихының бастапқы қадамдарын жасай бастады. Міне бүгінде баршамызға танымал, өнеріне тәнті ететін ұжым 19 тамызда ақтөбеліктерге ән кешін тарту етпек. Басталуы 19 00-де, орны Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармония. Ақтөбе облысының сыртқы байланыстар және туризм басқармасы Ақтөбе облысының туристік әлеуетін насихаттау мақсатында облыстық визит Ақтөбе туристік видео байқауын жариялайды. Бейнероликте облыстың негізгі танымал объектілері, демалыс орындары мен ойын-сауық кешендері көрсетілуі қажет. Бейнеролик креативті және тартымды болуы тиіс. Байқаудың ережесімен visitaktobe.kz сайтында танысуға болады. Өтінішті қабылдау мерзімі 2018 жылдың 10 мамыры мен 10 тамызы аралығында. Локомотив тізгіндегі киноға көңіл аударайық. «Поиски Кэти» мультфильмі, кино, жеке детектив Нелли мен ботаник ғалым Саймонның жетік өмірін дәлелдеуге тырысатын қызықты оқиғалары жайында болмақ. Бірақ мифтік аңның бар екендігін дәлелдеу үшін зерттеушілер қауіпті жерге Гималайдың жүрегіне бару керек екенін біліп, оны табады. Фильм қызықты және шытырман оқиғаларға толы. Өткізіліп алмаңыздар. Я еду с вами. Гималай – самые высокие горы на земле. Вернувшись из Гималаев, люди меняются. Или вообще не возвращаются. Пронизывающий холод, опасные скалы. Назад! Смотрите, мы нашли! Назарларыңызға ертеңге арналған ауа райы мәліметін ұсынамыз. Мәртөк ауданында ауа райы күндіз 31, түнде 19 градусқа дейін жылиды. Аздап жауын шашын күтілуде. Алғадасына бағанасы күндіз 31 градусқа дейін жылиды, түнде 20 градусты көрсетеді. Күн бұлтты. Хромтау ауданында ауа райы күндіз 30, түнде сынап бағанасы 19 градусқа дейін жылиды. Күн бұлтты. Бадамшада сынап бағанасы күндіз 30, түнде 19 градусқа дейін көтеріледі. Күн бұлтты. Ал Шалқар ауданында сынап бағанасы күндіз 33 градусты көрсетсе, түнде 21 градусқа дейін жылиды. Күн ашық. Әлемде ең көп таралған аурулардың бірі варикоз ауруы. Егер сізді де бұл дерт мазалайтын болса, Сенім клиникасында аяқтағы қан тамырларын ультрадыбыстық тексеруден өткізіп, қаламыздағы қан тамырлар бойынша ең тәжірибелі хирург Өтеулин Нұрболат Есенғалиұлына жазылсаңыз болады. Толық ақпаратты 53 00 53 номеріне хабарласып біле аласыз. Сіздермен бірге болған Эльнура Мектебаева. Сау саламатты болыңыздар. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УДС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 50 26 50 8 702 267 43 93.